Аяулы қорымы. Қарағанды облысы, Шет ауданы, Ақсу Аяулы елді мекенінен солтүстікке қарай 3 шақырым жерде, Шерубай Нұра өзенінің сол жағалауында, Аюлы тауының етегінде орналасқан. Қорым барлығы 36 нысаннан тұрады. Әлкей Марғұлан пікірі бойынша, оның 24 Андрон дәуіріне, қалған 12-сі Беғазы Дәндібай мәдениетіне жатады. Ескерткіштің орналасқан жері Шерубай Нұра өзенінің шұрайлы аумағында, табиғаты мал жанға жайлы мекен. Бұған дәлел заттай деректер арасынан түйе, ота, қой мен қозының сүйектерінің табылуы. Кесене типтес құрылыстың мал шаруашылығы қарқынды дамыған тайпалық бірлестік билеушілерінің бірінің жерлеу орны болуы да мүмкін. Көне заманда алып ескерткіштің салынуы көсемнің немесе билеуші тап өкілінің әлеуметтік мәртебесін айқындайтын және өлілер патшалығына бара жатқан адамға табыну, оның аруағына тау ету үшін де